Ё-моё, мына Нивамда біреу ескіре бастады деймін да. Тюнингке етейін деп тұрмын да. Просто. Мына жаққа барып алайын, сосын мен косоймын. Біраз тамағым ауырып да. Қазір больницаға бару керек. Дәріханаға барып емдеп алу керек тамағымды. Тамағым ауырып кәдімгіше ше. Кәдімгіше айбай. Нивам менің. Ой, блин. Көзіңе қарап жүрмісің бе? Адам деген жүруші еді көзіне қарап. Менің тамағым біраз ауырып да ғой. Тамағым ауырып. Әне дауысым өзгере береді. Өзгере береді. Менің менің просто тамағым ауырып ше. Тюнинговать етейін деп тұрмын да. Мынадан өте саласың. Мә, опа. Соға алмай қалдық. Мәңгі. Кіргізейікші өзі. Өзімнің бірінші емделіп алу керек маған. Қызылға бояйын ба? Көк емес енді, сарылау ма сондай қойып қояйыншы. Осындай цветке. Сосын тонировка қойып тастайын. Полностью. Сосын диск салайын дегендей. Дискі қандай бар? Е, мынандай бар екен, бояла ма екен? Е, боялмайды екен. Күшейтеміз. Мықты болатын шығар, может быть. Міне, Нивамда тюнинговать етілді. Так, дәріхана қай жерде өзі? Қазір тауып алайыншы. Енді не істейміз? Мына жерде гаражда бір машиналар сатылады дейді. Қарап көрейін ба, қарамай ақ қояйын ба? Біраз ақша бар дегендей, Мерседес алам ба деймін да, бақ алайын ба? Вау, ана сырысын алам ғой деймін. Бірақ ақшам жетсе екен енді. Ана сыр, ана сырты ғой, соны алайын ба? Ақшам жетсе екен. Әлде анда бір мәз сататын еді, мәз алайын ба? Достар, иә, сәлем достар. Сіздермен бірге Қазақ Бұда. Бүгін міне Косойдың оқиғасын түсіп жатырмыз. Косой анау анау Мустанг секілді бір нәрсе. Сол, сол машинаны алсын ба әлде мәз алсын ба? Достар, комментарийға жазып кетіңіздер. Иә, иә, жазып кетіңіздер. Оқимын мен бәрін. Онда жалғастыра берейік. Енді қайттым. Мына Нивамен шіріп жүрем ба? Одан да мен мында не істесем болады екен? Уа, жұмысқа тұру керек еді өзі. Әлі де күші бастық көрмей, әлі жұмысқа тұрады өзі. Жұмысқа тұр. Қазір көрейін өзі. Сәлеметсіз бе, ағай? Ей, не болды? Жұмысқа тұрасың ба не? Е, е, мына жерден жұмыс істей ма не? Е, күшті, мынаны қарашы. Мынаны қарашы, мықты. Кіресің ба жұмысқа? Е, бірақ ай сайын неше теңге, неше берді? Қанша? Енді саған енді ай сайын енді 60 мың кетті да. 60 мың, 70 мың қылсаңыз бересіз ба, 70 мың? Енді жаңадан келгенде 1-2 ай 70 мың берсеңіз, а, қайтеді? Е, жарайды онда. Ертеңнен бастап кел. Таңертең ба? Иә. Жарайды. Мә, ё-моё. Ё-моё. Өзіме жұмыс таптым ғой, үйге қайту керек енді. Сау болыңыздар, достар. Иә, достар, сау болыңыздар. Бұл Косойдың оқиғасы болды. Сау болыңыздар. Жалғасын көргілеріңіз келсе, каналға тіркелейік. Астында «Подписаться» деген кнопка бар, соны басайық, лайк басып кетейік.